Assalamualaikum жігіттер, тағы да сабағымызды жалғастырамыз. Так, string methods 2. Today you will use a list of string and methods. Okay. Так, first our method is Python string count. It's a simple word. The count method searches the substring in the given string and returns how many times the substring is present in it. То есть берілген текстің ішінде біздің іздейтін бөлік частымыз неше рет кездесетінін санайтын болады. Count санау деген сөзден шыққан. It also takes optional parameters to start and to specify the starting and ending positions of the string respectively. Okay, the syntax of count is like this. This is string, біздің берілген жолымыз. Count, жақшаның ішінде substring, start, end. Count method only requires the single parameter for execution. However, it also has two optional parameters. They are substring, string whose count is to be found, and starting index within the string where the search starts, and end option ending index within the string where the search ends. Okay, маңызды нәрсе, index Python starts from 0, not from 1. Index 0 деп басталады. Count method returns the numbers of occurrence of the substring in given string. То есть, мынау бізде берілген given string, substring бізде is. То есть, іздейтін бөлігіміз, частымыз ол is. Count деген айнымалы беріп тұр, аты count қылып отыр. Тоже переменные is equal to string, ол біздің негізгі текст, count ол уже точкадан кейін функция кетеді. Аның ішіне substring деген ол бізде is. Бұл жерге сразу is деп жазсақ та болады, болмаса осылай мынаның мәнін жазсақ болады. Мынаның мәні бізде is болып тұр. Print тырнақшаның ішіне жазылған нәрсе бізде обязательно экранға шығарады просто. The count is деп просто шығарады. Ал count деген мынаның мәнін count экранға шығарады. The count is 2 деп жерде шығады мысалға. Пример ретінде қарастыратын болсақ, егер ранды басамыз, берілген текст, substring бізде is, мысалға алып тастасақ та болады. Алып тастасақ, қанша рет кездесетін экранға шығарып тұрады, просто сан шығарады. Түсініктірек болу үшін жаңағыдай the count is деп жазып қойған. Count деп мына жерге біз is деп берсек те болады. Сол кезде бізде 2 деп жаңағыдай шығарып беріп отырады. Или болмаса мынау substringтің мәнін берсек болады. Substringтің мәні бізде само собой уже is болып тұр. Сол үшін осылай жаза салуға да болады. Просто айды іздеп көрейік мысалға қанша рет кездеседі. Ранды бассақ, ай бізде 3 рет кездесіп отыр. Жерде санап қарайтын болсақ, ай 1, 2, 3 рет кездесіп отыр деген сияқты. Осылай қарастыра аламыз. Okay. The next one, Python string end with. Аяқталуы end дейді. The syntax of end with is str біздің негізгі текст. End with ол функция уже аяқталуы. Бұл жерде suffix, start, end. The end with takes 3 parameters. First suffix, string or tuple of suffix to be checked. Бізде тексерілетін жаңағы белгілі бір частьті, substring тоже. It's the same thing. Start optional, being position where suffix is to be checked within the string. Жаңағы ізденетін жер басталуы. End аяқталуы, ending position where suffix is to be checked within the string. Okay, the end with method returns a boolean. Бізге
boolean деп қайтарады дейді. Ол бізде true false логический операцияларды қайтарады. Ол бізде бар ма? Бар болса true, жоқ болса false деп шығарады деген сияқты мысалға. It returns true if string end with the suffix. Ол бізде бар болса true шығады. It returns false if the string doesn't end with the suffix specified suffix. Осы немен аяқталмайды деп тұр. То есть жаңа біз start with деген алдыңғы сабақта өтіп едік қой. Дәл сол жердегіндей логика. Same logic. Аяқталуы. Тоже копи жасап, практис жасай аламыз. Осыларды практис жасап, үйде осы нелерді ойнасаңдар болады. Әрқайсысын өзгертіп, қайсысы өзгертсе не болады, қайсысы неге жауап береді деген сияқты. Мынау текст ол бізде, кәдімгі обычный текст мына жерде. End with ол бізде функция. И мынау бізде тексеретін неміз substring айтқан кезде. Мынау бірінші жауап, екінші, үшінші жауап тексереді. Так, мынау біріншісі бізде false шығады, қалғандары true шығады. То есть басталғанмен қарағанда бәрібір барлығы ровно келіп, аяқталуы бірдей болса болды. Бізде true шығарады. Мен жерде Python-ды алып тастасам да, мысалға, ол true шығарады. Ал бізде жерде не жоқ? Нүкте жоқ. Нүкте жоқ, сол үшін бізде ол қате беріп тұр. Егер біз жерде to-ды алып тастайтын болсақ, не шығарады? Қалай ойлайсыңдар? Егер біз to-ды алып тастасақ, бізде false шығады. Неге? Өйткені бұлай текст келіп, осылай аяқталмайды. Егер to-ды алып тастайтын болсақ, оның алдындағы нәрселерді біз алып тастау керек, сол true шығу үшін. Ең соңғысы бізде барлығы бірдей болу керек. Осылай жасалынады. Окей. Python string replace. Replace word true. Оның синтаксі бізде str, text, replace function. Old, new, count. Ескісі, жаңа и count санау. Start with a method takes maximum of 3 parameters. Old string, old substring you want to replace, new substring which would replace the old substring. Count optional is the number of times you want to replace the old substring within the new substring. То есть қанша рет не істейтінін жазады. Өзгерткісі келеді, қанша несі бар. Так, примерға келетін болсақ, song деген бізде айнымалы. Ол string жаңағы сол сияқты нәрсе. Оның мәні cold, hurt. Print дейді, экранға шығар дейді, songтың мынаның, то есть оның мәні мынау replace, cold'ты hurtқа айналдыр дейді мысалға. То есть тексеріп көрейік. Ctrl-C, Ctrl-V. Cold деген сөзді не істеді? Айналдыр жүрді hurtқа. Hurt деген. То есть бізде бүкіл осы сөзді алды да осыған айналдырып тастады. То есть song let it be, let it be, let it be, let it be. То есть print song replace let и let дегенді don't let дейді. И екі рет ауыстыр дейді. То есть егер сен мәнін бермесек барлығын ауыстырып тастайды. Егер осылай мәнін біз беретін болсақ, қалай ауыстырады? Ал көрейік. То есть бізде let-ті неге ауыстырып жатыр? Don't let-ке ауыстырып жатыр. То есть бізде let деген біреу, екеу, үшеу let деген бар. Ал мына жақты қарайтын болсақ, так, don't let, и мына жерде let өз орнында қалған. Неге? Өйткені біз екі-ақ рет ауыстыр деп мына жерде бердік. Егер мына жерге біз бірді берсек, мысалға, ол только бірінші let-ті ғана өзгертеді. Неге мынау let өзгермейді? Өйткені ол бас әріппен жазылған. Бұл басқа substring ретінде қарастырылады. Біріншісі ауысты, қалғандары ауыспады. Егер бұны біз алып тастайтын болсақ, жаңағы мен айтқандағыдай барлық let-тің бәрі don't let болып өзгеріп кетеді. Міне don't let.
өзгеріп кетеді. Так. Қатты ештеңе жоқ. Осылай өзгертуге болады. Так, Python string strip дейді. Strip removes characters from both left and right based on the argument. То есть removes алып тастайды дейді. The syntax of strip string dot strip и бізге керек жаңағы символ char. The strip returns a copy of the string with the both leading and trailing characters stripped. То есть примерге қарайтын болсақ, string деген берілген, хохо love хохо дейді. Print string strip деді да, хохо е деді. То есть sti де алып тастады. Қалай жасатын жерде газ. Бір минут, хоп, копи жасап, жаққа практикаға салып көрейік. Так. Бұлай жасайтын болсақ, love орнында қалады, love орнында қалады. То есть, бізден жерде экранға шығарды, ештеңе алып тастаған жоқ мына жерде. Бізден берілген string хохо love хохо ғой. Мына жерде ештеңе алған жоқ. Мына жерде экранға деді хохоны алып таста деді. То есть, сол жерде бізде love деген просто қалды. Хохо екі жағынан да алып тастады. Print string sti дейді. Sti. Stringтан sti дегенді алып таста деді. То есть, бізде sti деген нәрсе жоқ. Сол үшін хохо love хохо деп шықты просто. Потом string деп новыйдан string берді. Android is awesome деді. И print string strip an деді. An деген нәрсені алып тастады сол кезде. An алып тастаса бізде не қалады? Android is awesome. Android is awesome деп шықты. То есть алып тастайтын нәрселеріңді просто жақшаның ішіне тырнақшаға жазсаңдар болды. Қиын ештеңе жоқ. Осылай эксперимент жасап, былай жасап, жұмыс істеп көрсеңдер, қиын ештеңе жоқ. Осы жерде примерларға қарап отырып жұмыс жасай аласыңдар. Так, бұл сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Толығымен қарап шығасыңдар деп ойлаймын. Осы практикаларды жасап, міндетті түрде практиковать ету керек. Осы өткен сабақтар міндетті түрде алдағы уақытта ТЖП-да келетін болады. Жақсылап практика жасап, компьютер болмаса да, неменді тауып бірдеңе қылып, осы практикаларды жасаңдар. Не істейсіңдер? Жалпы Google-ға онлайн Python деп белгілі бір программаны алып жазсаңдар болады. Осы программаны қолдансаңдар болады, осы сайтта онлайн компилятор. Жазасыңдар жаңағы нәрселеріңді. Осылай. И ранды бассаңдар, жерге шыға береді мысалға. Жаңағы біздің нелеріміз, жауаптарымыз шыға береді. Енді телефонмен қаншалықты ыңғайлы болатынын білмеймін, енді көресіңдер жұмыс жасап. Енді телефоны барларға дегенім ғой. Енді максималды ноутбукпен қолданған дұрыс болады. Так, осымен түсінікті болды деп ойлаймын сабақ. Сұрақтарың болса интернеттен іздеп көресіңдер. Таппай жатсаңдар, менен EduPage'дан сұрайтын боласыңдар. Жақсы, осы екі тақырыпты, өткен тақырыпты жақсылап өтіп шығасыңдар деген ойдамын. Жақсы, сау болыңдар.